Шығыс Қазақстан облысында егін науқаны қыза түсті. Биыл Көкпекті ауданында дәнді дақылдар 135 мың гектарға себілген. Сәйкесінше түсім де жоғары. Таяу арада күнбағыс сору жұмыстары басталмақ. Биыл 50 мың гектардай жерге майлы дақылдар салыныпты. Қысқа жемшөп дайындау жұмыстарда аяқталуға жақын. Қазір 152 мың тонна мал азығы дайын. Ауданда 3 суарнасы қалпына келтірілмек. Сол арқылы суармалы жер көлемін 6 мың гектарға дейін ұлғайту көзделіп отыр. Аудан бойынша 222 комбайн жұмыс істеп тұр. Екі сменмен жұмыс істеп жатыр диқаншылар. Бәрі уақытымен орылып, биылғы жыл нәтиже бидайдың түсімі 17-тен айналып тұр сентнері. Және де сапалы жақсы, клейковинасы 25 пен 28-дің ортасында болып, 1,5 есе көтеріліп тұр.